Қарағанды облысында 11 сүт тауарлы фермасы салынып, 2 құс фабрикасы жаңғыртылады. Картоп сақтау қоймасы да тұрғызылатын болды. Жалпы бұл жобаларды жүзеге асыру үшін 37,5 миллиард теңгеден астам қаражат қажет. Болашағы бар істі берекелі ету үшін Ауыл шаруашылығы министрлігі шаруа қожалық иелеріне Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаржыландырудың жеңілдетілген шарттарын ұсынып отыр. Облыс әкімі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілермен кездесуінде отандық фермерлерді қолдау елімізде агроөнеркәсіп кешенін дамытудағы басты факторлардың бірі деді. Біздің аймақта 14 ірі инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Ауқымды жобалардың орындалысына Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қаражат бөлгелі отыр. Айта кетейік, қаржыландырудың осынау түрі солтүстік Қазақстан облысында нәтижесін көрсеткен, берекелістің тәжірибесін енді біздің өңірде де қолданбақшы. Жобаның ең бір тиімділігі бұл біздің облыстағы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация арқылы инвесторларға жылдық көтермесі 4%-дық несие 8 жылға шейін беріледі. Екінші бір тиімді жағы кепілдік керек жоқ. Бұл алынатын жаңа жабдықтар мен алынатын мал сол кепіл ретінде түседі. Осы ретінен біздің инвесторларға көп көмек болады. Мемлекеттің агробизнес мәселелерін шешудегі жаңа тәсілі Абай ауданында картоп қоймасы мен құс фабрикасын тұрғызуға, Бұқаржау ауданында жұмыс істеп тұрған ет құс фабрикасын жаңғыртуға және 11 сүт тауарлы ферманы салуға мүмкіндік береді. Аталмыш сүт фермасының бірі 800 мал басына есептеліп, Нұра ауданында ашылғалы отыр. Жоба арқылы біз облыстың ішкі нарығын әлеуметтік маңызы бар тауарлармен қамтамасыз етеміз, толықтыруға және жұмыс орнын ашуға мүмкіндік болады. Жобаларды жүзеге асыруда мемлекеттік қаржы ресурстары тек техника мен мал алуға ғана бөлінеді. Агробизнес жобаларын қолдау ауылда жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік беріп, ішкі нарықта жергілікті өнім ауқымын ұлғайтуға да септігін тигізері сөзсіз. Жалпы Қарағанды облысында 14 жобаны жүзеге асыруға 37,6 миллиард теңге қажет. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.